Алматыдағы атышулы алғабас алты ықшамауданында тағы бір көпқабатты үй апатты жағдайда болып шықты. Екі ай бұрын пайдалануға берілгенде нысанның қабырғасы қисық болған екен. Сөйтіп қауіп күннен күнге ұлғайып, үй алға қарай ауытқи беріпті. Тек мұны біле тұра шенеуніктер де құтқарушылар да ештеңе істемеген. Ал кеше үйден үрейлі дыбыс шығып, тұрғындардың төбе шашы тік тұрды. Айта кетейік, аталған ықшамауданда бұған дейін де басқа бір үйдің қисайып тұрғаны анықталған еді. Екі ай бұрын ғана жаңа пәтер алып, қоныс тойын тойлаған тұрғындардың қуанышы көпке созылмады. Кілт табысталған кездің өзінде үйдің өзге кем-кетігі өз алдына қабырғасы да қисық болған. Мұны байқаған тұрғындар тиісті жерлерге шағымданған екен, бірақ шенеуніктер бұған ештеңе істемеген. Мен басынан бастап көрдім үй қисық екенін. Енді бала шағаға айтқан жоқпын. Енді түнде ойнасын шошынып. Ақшеттен барып үйлерді салыстырсаңыз, мен көзіммен өзім көріп тұрмын. Сантиметр 45-50 бар, 45-50 сантиметр бар. Онсыз да бастарын қатерге тігіп өмір сүріп келген жұртты кеше осы үйден шыққан үрейлі дыбыс шошытты. Абдырап қалған тұрғындар апыл-ғұпыл далаға шығып, төтенше жағдай қызметкерлерін шақырған. Ал олар бәрін ретке келтіреміз деп уәде беріп қана кетіпті, тіпті жұртты қауіпсіз жерге көшірмеген. Бізде, например, мына залдан басталғанда вообще қисайып тұр пол. Қолдан білінеді біздің үй қисайып тұрғанын, потому что склон такой идет сверху. Мұндағы 54 пәтердің тұрғындары баспананы жылдап күткен екен. Көбі жағдайы нашар отбасылар, сондықтан басқа барар жерлерде пәтер жалдауға артық ақшалары да жоқ. Үйімізді түзілеп берсе деп тұрмыз. Біз осы жерде тұрғымыз келеді. Сөйтіге 12 жыл тұрған, очередьте тұрған үйіміз ғой, алған үйіміз. Үйді жөндеп берсе, бізге, конечно, бәрі осы ғана керек. Нысанды Дания Констракшн компаниясы тұрғызған. Қазір тақырға отырған бұл мекемені әкімдіктегілер сотқа беріпті. Себебі үй сапасыз тұрғызылған. Шенеуніктер мұны растағанмен құрылыстың қабырғасында ешқандай ауытқу жоқ деп отыр. Айтуларынша, тұрғындардың алаңдауына да еш негіз жоқ. Дыбыс шықты, не шықты деп елдер айта береді ғой. Біреудің холодильнигіне құлап кеткен шығар, телевизор құлап кеткен шығар, енді біз оған жауап бере алмаймыз ба? Ондай бір апатты болатындай жағдай көрген жоқпыз. Үйді аралап төңірегін бәрін көріп шықтық. Ондай отырыс болып, үй отырып, бір жағы шытырлап, шынаған, ешқайсысын байқаған жоқпыз. Бізге тұрғындардың өзі де оны көрсете алмады. Әкімдік болған жағдайды жоққа шығарғанмен төтенше жағдай департаментіндегілер үйдің қисайғанын растады. Тек қаншалықты ауытқығаны енді анықталады екен. Айта кетсек, бұл алғабас алты ықшамауданында осымен екінші рет қайталанып отырған жағдай. Бұған дейін дәл осындай мемлекеттік бағдарламамен тұрғызылған үй апатты болып шыққан еді. Яғни көпқабатты ғимараттың қабырғасы 42 сантиметрге ауытқыған. Қазір 200-ге тарта тұрғынға жаңа үй салынуда. Әзірше олар Астана құрылыс компаниясының есебінен пәтер жалдап тұрып жатыр. Ал апатты үй құлатылмайтын болған. Құрылысшылар оны қайта түзетіп сатпақшы екен. Ал қабырғасы еңкейген мына үйдің тұрғындары қазір амалдың жоқтығынан жандарын шүберекке түйіп тұрып жатыр. Өйткені бір күні үйдің қирап қалмасына еш кепіл жоқ. Сондай-ақ алғабас алты ықшамауданындағы тағы қанша үйдің шала тұрғызылғаны әзірге сұрақ күйінде қалып отыр. Нұргүл Нұрланқызы, Иван Гончаров және Ламзар Люсан, КТК, Алматы.